Күзде Қарағанды облысында міндетті әлеметтік медициналық көмек беру пилоттық режимде жүзеге асырлады. Өңір жаңа жүйені енгізуге дайын. Бұл туралы үкімет отырысында Ерлан Қошанов мәлімдеді. Қазір облыстағы 118 медициналық ұйым бірыңғай кеңістікке топтастырылды. Биыл 5 емхана мен 3 кеңес беру орталығы ашылмақ. Басысы кадр жеткілікті, тағы 1000-ға жуық жас маман шақыртылмақ. Оларға баспана мен басқа да әлеметтік пакет әзірленуде. Негізгі мақсат медициналық қызметтердің қолжетімді арттыру. Қазір барлық өңірлерде осы бағытта кешенді жұмыстар жүріп жатыр. 2025 жылға сапалы медицинамен қамтудың жаңа мемлекеттік бағдарламасы әзірленбек. Ал үкімет отырысында тегін медициналық кепілдеме тізбесіне өзгерістер енгізу және жалпы тізбені бекіту шешімі қабылданды. Министрлік бағалау бойынша тегін медициналық көмектің қаржылық тапшылығы 2017 жылы 363 миллиард теңге құрайды. Себептердің бірі қызметтердің өзіндік құны валютаға байланысты. Осыған орай 2017 жылы денсаулық сақтау шығыстарының ішінде халықтың қалта шығыстарының үлесі 42% құрады. Бұл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының берілген шекті деңгейден 2 есе жоғары.